Түркістан облысы Арыс қаласы Азия қақпасы 9 жолдың торабында Арыс қаласының орталығынан ойып тұрып орын алып қазығы қадалған Асылай мейрамханасында кешегі Қоңырат баба орта жүзден тараған тамыры терекке сіңген тарихы мол Тоқболат елінде сол Тоқболат елінің ішіндегі Мырзахмет Төрелердің ішіндегі Асқартау әке аяулы ана қадірлі қарияға айналған Лесбек атамызбенен Бибажар анамыздың шаңырағындағы болып жатырған мерейлі мереке құтты болсын деп бір сөзбен айтқанда Мырзахмет Төрелердің Алла қуанышын ұзағынан сүйіндірсін деп бір қол соғып қойсаңыздар болады ғой. Той құтты болсын деп. Бәрекелді, той дегенің қазына ғой, ойласаңыз сізді Құдай сыйласын, сыйласаңыз дейді. Күнделікті күйбең тіршілікті бір шетке сырып тастап, осы тойдың төріне келіп, тілекші болып, төбе көрсетіп, арнайы келіп жатырған меймандарға осындай керемет мерейлі мереке жұмысты болсын дегіміз келеді. Даладай дастархан жайып, баладай көңіліменен қуанып, алысқа хат жіберіп, жақынға ат жіберіп, жанашыр жақынның басын қосып шай беріп, төрден жай беріп жатырған Лесбек атамызбенен Бибажар анамыздың Алла кейін кең қылып, қол ұстасқан осы күйіндегі жүздерінің күлкі кетпей, жүзге дейін тәтті өмір, сәтті сапар шексін деп тілейміз. Олай болса, сіздердің құрмет қошеметтеріңізбенен қуаныш иелері Лесбек атамызбенен Бибажар апамызды ортаға қарсы алайық, қол соғайық, жар салайық шағайық жастар. Atamız ve apamız gelecektir milleti konuşmaz. Şerefet.
Söyleseniz hayda. Ömір жорығына осыдан бірнеше жыл бұрын қол ұстасып қадам басып еді. Ата, апамның қолын сұрап, жүрегінен жол тауып, бірінші болып білегін ұстаған уақытта, дәл бүгінгі уақытқа дейін қанша жыл болды? 45 жыл болды ғой. Сіз айтпасаңызшы апа. Апам 45 жыл деп. Міне, дәл осыдан 45 жыл бұрын шынында да бірі жігіт, бірі қыз еді. Өмір жолында қол ұстасып қадам басты үлкен жанұяға айналды. Алланың қалауымен ұлын ұяға, қызын қияға қондырды. Бүгінгі таңда немере мен шөбере сүйген ата менен әшеге айналды. Тойларыңыз той боласын, шаңырақтарыңыздан шаттық пен бақ береке кетпесін деп тілейміз. Енді сіздерді құрметтеп төрге алып шығатын өздеріңіздің замандастарыңыз шаңырақ тобы әжелер ансамблі әдемі әнмен құрметті ортаға алып шығады. Қабыл алыңыздар. Әжелердің әні. Асып қойыңыздар. Бірге. Қошеметтеріңіз ағайын. Шіркін.
Асқар әкесіне, аяулы анасына әдемі әнменен орталаған салат боламыз. Әке, ана, мен сізді Меккеге апарамын деп, әдемі ән айтқан ұрпақтары тектен тек туады деген осы шығар, тектілігін көрсетіп, өздерінің тәрбиесін көрсетіп,
әке, ана деп ән салып жатырған ол қыздарына дәл осы тұста алғыс айтқым келіп тұр. Шынында да бір әке, бір ана 10 баланы дүниеге алып келуді, және де сол 10 баланы жеткізуге тұрыңыздар қыздар, асықсыздар ма? Шамасы жетеді, бірақ сол 10 бала бір әкесін, бір шешесін үйіне сыйдыра алмай жатқан, және қарттар үйіне өткізіп жатқандарды да көзіміз көріп жүр. Сондықтан да мен дәл осы тұста Лесбек атамызбенен Бибажан анамыздың ұрпағын жалғастырушы ұл қыздарына алғысымды айтқым келеді. Әкем, анам, сізді мен Меккеге апарамын деп ән салған. Енді рұқсат болса, бәріміз сөйлеу міндетті емес, үлкен қыз сөйлесін. Үлкен қыз қайда? Үлкен қыз. Екінші қыз сөйлей берсін ба? Мен сөзге жоқпын десеңізші, мен микрофонды беремін өзіңізге. Алғашқы қыз. Және ұрпақты жалғастырушы ұл Нұрекең сөйлесін. Тұңғыш немере қайда? Тұңғыш немере. Тұңғыш немере. Үшеуіңіз қатар тұрыңыздар. Осы үш кісіге бір ауыздан тұрайық. Жоқ, былай. Бер қарап тұрсаңыздар, шақа. Халыққа да, ата-анаға да ыңғайлы болады. Жақсы деп өзіңізден бастайық. Анашым, әкешім, біздің көз алдымызда осылай күліп ойнап, 100 жасай бердер, Алла қаласа 100 жасқа келген тойларымызды тойлай берейік. Сіздерден өсіп өнген ұрпақ осылай өлі ағаштай бәйтеректей болып жайқала берсін. Енді сау болсын, ауырмаңыздар. Деймізді келіп отырған қонақтар баршаңызға алғысымыз шексіз, баршаңызға осылай той болсын, тек жақсылыққа жиналайық. Анашым мен әкешім бар жақсыға лайық бізді өсірді, білім берді, жоғары білім беріп, баршамыз қазір өсіп өніп, бір әулет болып отырмыз. Осы кісілер сияқты біз де өсіп өніп, алғысымыз шексіз. Анашым, әкешім, сіздерге рахмет. Ұл қыздарымыздың атынан былтыр Умраға барған едісі, енді Турцияға ата мен әке мен шешемізге осы саяхат құттықтағымыз келіп отыр. Ел аралап, жер көріп, ел көріп жүре беріңіздер. Ассалаумағалейкум, құрметті жақсылар. Тойға қош келдіңіздер. Құрметті анашым, әкешім, бүгінгі 70 жас. Нұрекең, сөзімді бөлейін. Мен атаммен апаға риза болып отырмын. Мына тойды халал қылғандарыңыз жақсы болыпты. Араластырғанда общем тыңдамайды екен ғой. Халалдың өзі мынандай болып отыр ғой, айналайындар ау. Тыңдаушы құлақ ақылды болса, сөйлеуші шешен болады дейді ағай. Айтатын сөзден гөрі тыңдаушы құлақ қадірлі болса, сөздің қадірі болады дейді. Сондықтан да сәл бері қарай назар салсаңыздар. Екі ора әңгімені қоя тұрайық. Апамның шәкірттері. Мына 9-13 стол. Сәл сабыр қылыңыздар, тірек айтып жатыр. Осы әулеттің ұрпағын жалғастырар, бір ұл болса да, бірегей ұл Нұриман тірек айтып жатыр. Әкеміз бен анамызға ұл қыздарының атынан Турцияға жолдама. Лесбек атамыз Анталияны апаммен бірге, сосын тағы не қалдıydı? Памукалияны, сосын Каппадокияны қалаларына аралап қайтсын, және Юсуп Мироғұлды көріп қайтсын деп жазып қойып қасына. Әкешім, анашым, мерей 70 жас мерей тойларыңыз құтты болсын. 45 жыл отандасқандарыңызға 45 жыл болыпты. Сіздердің жолдарыңызды бере берсін барлықтарыңызға. Рахмет сіздерге. Ата-анамды қанша рет Меккеге апарсам да парыздан құтыла алмайсың дейді. Осы кісілердің арқасында өніп өсіп отырмыз. Осы кісілердің жолын берсін. Сіздерге қандай жақсылық жасақ та біз өте алмаймыз. Сіздерге өмірдегі бар жақсылықты тілеймін.
100 жасаңыздар, құдай қаласа, алған берген жасын көркем жасай беріңіздер. Әдемі бір жасықта қартайып, бала шаға, немере, шөбере, осылардың қолынан май жабап, бақытты ғұмыр кеше беріңіздер. Адам ұрпағымен көріпті деп, ол қыздарыңыздың рахатын, тек қана рахатын көріңіздер. Сіздерге бар жақсылық тілеймін. Аллах тағала екі дүниенің бақытын, жақсылығын нәсіп етсін. Сіздерге фирдауси жәннатын нәсіп етсін. Аумин. Және де арнайы өзімнің атынан әкешім мен анашыма жаңа автокөлік сыйлаймын. Автокөліктің маркасын айтып өтейін. Chevrolet Monza 2024 салоннан шыққан. Рахмет. Есіктің алдында тұр, қазір көресіздер. Міне, бір бала болса да, бірегей бала болып, әкесі мен анасына осындай көлік мінгізіп жатыр. Өйткені бұл кісілердің еңбегі бар. Осы балапандардың бәрі осы дәрежеге жеткізді, оқытты, әрқайсысын үйлі жайлы қылды. Енді сіздердің қыдыратын уақыттарыңыз келді. 70-тен 100-ге дейін қыдырыңыздар. Көке, апа, ата, апа, 100-ден кейін арғарай жүрем десеңіздер, өздеріңіз біліңіздер. Қой енді ұят болады десеңіздер, арғарай қарайсыздар енді өздеріңіздер. Тұңғыш немерелеріңізге сөз берейін. Келген қадамдарыңызға үлгітсін. Апа, ата, бүгінгі 70 жастарыңыз құтты болсын. Сіздерге екі дүниенің жақсылығын тілеймін. Сіздерге зор байлық, денсаулық тілеймін. Қарты бар елдің қазынасы бар дейді. Сіздер біздердің қазынамызсыздар. Біз сіздерге қарап әрқашанда үлгі аламыз. Сіздерде болуға тырысамыз. Бізге де сіздердің жастарыңызға жетуді Алла нәсіп етсін. Өмірлерімізде сіздердей баянды да ғұмырлы болсын. Сіздерге екі дүниенің жақсылығын тілеймін. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Әрқашанда біздің алдымызда күліп ойнап, немерелеріңіздің қызықтарын көре беріңіздер. Рахмет. Енді рұқсат болса мен дәл осы тұста құрметтеп айтып өтейін. Әкеміз бен анамызға Түркияға жолдама берілді. Ал енді осы ұл қыздарының атынан және немере шөберелерінің атынан анамызға алтын алқа, алтын жүзік, алтын бриллиант комплекті және арнайы гүл шоқтары құрметі сыйлығы, жабулары, арнайы құрметтері бар. Әкемізге бір бас киім, сосын Сирияға жолдама дейді. Әзілде бар қой. Ергенім аяқсы жүре береміз қой. Қартайған атамызды Сирияға жіберіп жүрген зият болар. Турцияға барып келсін. Нұрима құттықтап қой. Ой, мына. Әй, бәрәкен. Осы шаңыраққа ие болатын, ұрпақ жалғастырушы бірегей олсын ғой. Бибажан апамды, Лесбек ата, Бибажан апамды осы күйінде ломбардқа барсам, новый бір Chevrolet Monza мініп алатын сияқтым бар ғой. Алдында жарқырап жүре беріңіз. Еңбегіңіз бар. Мықты еркектің артында ақылды әйел тұрады дейді. Өмірдің қиындығы мен қуанышын бірге көріп, мойымай ұрпақ өсірген бақытты жанұяға тағы да бір қошемет болсын. Жақындаңыздар, бір естелікке суретке түсіп алайық. Періштен болып қорғайды, иштен болып қорғайды, жерді қақ жердің үстінде анандай сұлу болмайды, анандай сұлу болмайды, жалғызым жаным жаным, бақадан мамыр алады, ананың жаны бостықай қалады.
әкеден анаға өміріне гүл сыйлаған, өміріне нұр сыйлаған Наурызгүл деген ерекше қыздары бар. Сол Наурызгүл қыздарыңыз сіздерге ел алдында ән айтқалы тұр. Келе қойшы алтын, микрофон бер. Асқартап әкесіне, аяулы анасына Наурызгүл қыздарыңыздың атынан бір әдемі ән болсын. Аяғым ауырады деймін. Қабылыңыздар. Өмір сыйладың, мәпеледің, ол қызыңды жетеледің, мақсатыңа көздедің. Жылы сөздерің жүрегімде, өзің барда бұл өмірде, жалын берер өзгеден. Анашабай, көктегі күнде, көктемгі гүлде, нұрын сепкен жаныма, жанашырай, сағындым сен. Анашабай, көктегі күнде, көктемгі гүлде, сағындым сені, бағымның жені, ақсәнмен. Көңілді ән. Ай, бәрекелді. Рахмет. Бір естелікке суретке түсіріп алдық. Рахмет. Әкелеріңіз, аналарыңыз аман болсын. Tastlarını örgüley versin. Elimizin ekonomikasını көтеруде күштеріңді аямаңдар. Елім, жерім, дінім деген азаматтар осылай еліне пайдасын келтіре берсін. Алла бәрімізге жар болсын. Кемшілікке барлығы мадақтау Алла. Амин. Осы кетмеді. Мынау 70 жас деген бүгін мына куә болдық. Қанша адам еңбегімен бағаланып, мына қандай жаңағы шәкірттеріміздің бәрі осы жерде қызмет көрсетіп жатыр. Ал енді сіздерге тілейтінім бірінші құтты болсын, ендеріңіз сау болсын. Әрқашанда мынау жаңа жылға, жаңа табыстарға жете беріңіздер. Ал енді мынау өткен жылда өкпе жоқ, жаңа жылға көптеген сонда мынау өткен жыл жаңа келе жатқан жылымыз жақсылығынан келсін. Ал енді мынау дендеріңіз сау болып, мынау елдің сыйлы азаматы болып жүре беріңіздер. Рахмет.
әкең мен анаңа ауыз тигіз. Ұрпақты жалғастырар ұлға бір қошемет. Бірінші әкеңе бер. Бірінші әкеңе бер. Сосын анаңа бер. Сосын өзіңше тағы да. Тағы да анаңа. Allah'ın берген жасын жасаңыз. Siz байсыңыз. Қыздарыңыз бар, балдарыңыз бар. Тіл көзден аман болыңыз. Кезде мәшініңізде құтты болсын. Астыңызда болсын. Талай мәшінді үнеуге нәсіп етсін. Siz kelе берейік бізде. Құтты болсын.